Баршаңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Инка Максовна. Бүгін біз осындай песочное печенье дайындаймыз. Бұл ең оңай, жылдам және дәмді печеньенің рецепті. Печенье қарапайым болып дайындалады, бірақ ол нәзік, дәмді және сақталған болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіз, сізге ұнайды деп ойлаймын. Бізге керек өнімдер: сары май, қант, ұн, 2 жұмыртқа, ванилин, ұн қопсытқыш және тұз. Керек заттардың өлшемдері видеоның астында толық жазылған. Ең алдымен сары майды, қантты екеуін жақсылап араластырып аламыз. Сары май қатты да болмау керек және жұмсақ та болмау керек. Сары майға шаңышқымен басқан кезде ол осылай езіліп тұратындай болу керек. Енді оған 2 дана жұмыртқаны саламыз, ванилин, ұн қопсытқыш және тұзды салып, бәрін жақсылап араластырамыз. Қолмен де араластырсаңыз болады, шаңышқымен де араластырсаңызға болады, өзіңіздің ыңғайыңызға қарай. Енді ұнды қосып, қолмен жақсылап араластырамыз. 2 бөліп араластырсаңыз болады. Қамыр жұмсақ болып шығады, бірақ ол қолға жабыспау керек. Қамырды илеп алғаннан кейін тоңазытқышқа 15-20 минутқа қойып қойға болады. Одан кейін үстелге ұн сеуіп, қамырымызды жаямыз. Достар, каналға тіркеліп, подписаться батырмасын басып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Менің видеоларымды жібермей көріңіз, алдыда талай қызықты рецептер болады. Қамырға ұн сеуіп, 6-7 мм қалыңдықта жаямыз. Және өзіңіз қалаған формамен печеньяларды кесіп алсаңыз болады. Мен домалақ және ай тәріздес қылып кестім. Кескеннен кейін артық қамырын алып қоямыз да, оны да қайтадан илеп, соның бәрін қайтадан печеньяның формасымен кесіп аламыз. Пешті міндетті түрде 180 градуста алдын ала қыздырып қоямыз. Егер қызбаған пешке салсаңыз, сіздің печеньяңыз формасын жоғалтып алады. Бір ыдысқа кішкене қант салып, печеньяның бетін аунатып аламыз. «180 градуста қызып тұрған пешке 15 минутқа салып пісіреміз, беті қызарғанша. Бетіне қант себілген печеньені пеште көп ұстауға болмайды, әйтпесе оның беті күйіп кетеді, дәмі бұзылады. Пештен шыққан печеньені міндетті түрде суытып аламыз. Одан кейін дастарханға береміз. Міне біздің печенье дайын. Ол өте нәзік, дәмді және үгітіліп тұр, ауызда ериді. Бұны сүтпен немесе шаймен ішсеңіз болады. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Менің еңбегімді бағалауды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.